Бутаналған жер Миңнеғали Шаймұратовқа бағыштап 1942 жылды языла, хәм тұрабара совет солдатының гимнына әуірілі. Миңнеғали Шаймұратовның биографиясы көпшілік хәрбилерінікі білен ұқшаш. Әмі өзін батыр генерал айтып, ұл Бүйік Отан соғыс жылдарында таныта. Ол шақта 42 яшына шоқтай тәжірибе тұплаған жетекші бола ол. Оңа полық білен идәрі әйтіне ұшанып тапшыралар. Ұшанышыны ұзақ оқларға тұры келмей. 1941 жылының декабрінде Шаймұратов жетекілеген полқ солдатлары Мәскеуіні соқлау үшін барған күреште Волоколамск янында дұшманны шегінірге мәжбүр ете. Подполковникні Қызыл Байрақ ордені білен бөлеклейлер. Бұл оның екінші шундүйік дәрежедегі бөлегі. Біріншісіне 1938 жылда Чанкайши армиясы білен соғышта лайық болған. Татарлар һәм башқа түркі халықларға ол исемне былайгына бирмеген. Экинчи яктан бу бик зур разведчик деп айтырга болот. Чын харби жетекчи болгон һәм бу бик акыллуу киши болгон. 42-нчы жылы согушарда немистерди коркутуп, мына булар зур рейдлар иштегендер. Мунун бит былайгына куймагандар, ул түп түрлү көп тилдерди билген. Биринчиден Кытай тилин, уйгур тилин, түрк тилин. Кремльде болгон махсус полкну да жетеклеген. Миңнеғали Шаймұратов Башқұртстанда мақсус ұйышқан 112-ші кавалерия дивизиясына жетекші етіп белгіленді. Бұл дивизияға ол жылдарда Башқұртстанда жүрген түрлі милләт кішілері кірген. Соғысшылар 4000-нан артық шақырым жол ұза. Шұнысы ықтибарға лайық, олар арасында орден медальдерге ие болушылар шоқтай. Шаймұратов дивизиясындағы 78 кіші Советлер Союзы Герои деп таныла. 5-сі Дон орденінің толы кавалері. Қызыл армия тарихында басқа бір ғана дивизияда да мұның қадар геройлар жоқ. Башқұрт кавалерия дивизиясы деп аталған, чүнки ол региональ атаманы аңлатады. То есть Башқұртстаннан шуңа күрә Башқұрт кавалерия дивизиясы, анда милләт бойынша қарамаңдар. Миңнеғали Шаймұратовның партбилет һәм наградной листының скан вариантлары деп совет вақытында айтып милләтнігіл язғандар, мен анда милләт орында графасында татар деп язылған. Бүтін жерде де. Мына Мен газеттенің балалары мына Ахмадгерей, Миңнеғали, Абдулла, Кәмиле, Галиме. Шаймұратовның нәсіл шәжіресі бұл. Донлықлы генералының ата-бабалары тарихын Ирақ туғаны Резиде Ахтамова үйренген. Мұқырбанлы кіші болған, шул хатлым дүрісілік үшін күрешкен, шул хатлым күшлі рухлы кіші болған. Мұнда оның ауыр язмышы да зұр рөл ойнаған көресің. Миңнеғали 9 яшында әнисіз қалған. Ғойлелері ішлі, абай сіңілілерін тойдырыр үшін кішкенеден ішлерге мәжбүр бола. Тұрышқанлар, ішлегенлер, келешекте барысы да тұрмыш жолына басып, өз дәрежелеріне жетіп, матур үттіріп, яшап, дүния күткенлер. Миңнеғали Шаймұратов 1943 жылда халяк бола. Оның Бүйік Отан соғышында көрсеткен батырлықлары архивлар ашылғаш кына 60-шы жылдарда кең жәмәғатшілікке шыға. 65-шы жылда туған ауылы Биштекке Шаймұрат есімі берілі. Мұнда Миңнеғали істәлігіне башта бюст, аннары хәйкәл қойыла. Мәктепте музейі бар. 2020 жылының майында Владимир Путин указы білен Россия Герои есіміне лайық бола. Мені судьба была всегда очень интересна и очень трагическая, очень яркая судьба. У меня было две задачи. Вот я для себя сформировал. Первое – приложить все усилия, чтобы все-таки он был, ему присвоено было звание героя, чего мы всей республикой вместе добились. Бұл атнада милеттешіміз тонылған генералға Уфаның совет майданында хайкел ашылды. Миңнеғали Шаймұратов отқа атланған келіш сүретленген. Ол түрлі буын кішілері үшін қоқырманлық үрнегі болып тұра. Шунсы иқтибарға лайық. Шаймұратов 1943 жылда Харьков оборона операциясы уақытында батырлар шахаляк болған. Ол жерленген туғаннар қабірлігі қазірге Луганск республикасында орнашқан. Ол шақта Шаймұратов еліне фашистлардан азат ету үшін күрешкен болса, 80 жыл ұзғаш, яңадан шул орында күреш бара. Башқұртстаннан махсус харби операцияға жиылған батальон герой Шаймұратов есімі білен аталған. Онда кетуші солдатлар Шаймұратов генерал жырын башқара. Бүйік Отан соғышында зур батырлық көрсеткен Миңнеғали Шаймұратов өз буыны үшін де, қазіргі яшьлер үшін де батырлық үрнегі. Қазанның Жеңі паркында 2 жыл ілік совет солдатына хайкел қойылды. Бұл сын Ристаққа бірінші болып байрақ қодаған милләттешіміз Ғази Захитов образын өзекке қойып ішленді. Ол батырлығы халыққа сұңлап белгілі болған геройларымыздың бірісі. Милләттің бүйіклігі турында оның тарихы һәм қаһарманнары сөйледілер бит. Советлер Союзы геройлары арасында татарлар 178 кіші бола. Фәйрүзә Мәжитова, Игорь Романов, Рузил Имамов, Ләйсән Сәйітова, Яңа Ғасыр каналы.